Ішкі істер министрлігінде бокстан, джиу-джитсудан және семсерлесуден өткен әлем чемпионаттарының жүлдегерлерімен кездесу өтті. Ведомство басшысы Марат Ахметжанов жас спортшылар мен олардың жаттықтырушыларын қабылдады. Біздің жігіттер ел намысын қорғап, біздің болашақ ұрпаққа үлгі болып, осы адал еңбекпен, маңдай термен жасаған өздерінің жұмыстардың нәтижесіне қол жеткізіп жатқан кезде біз әрқашанда қуанамыз. Сіздердің де үміт күтеміз. Үлкен додаларда, ертеңгі Париж сахнасында еліміздің деңгейін арттырып, ұранымыз, гимніміз тағы да жарқырасын. Динамо дене шынықтыру спорт қоғамының мүшелері, ұлттық ұлан мен полиция қатарында қызмет ететін спортшыларға арнайы медальдар мен естелік сыйлықтар табысталды. Серебро взяла, я сказал, что алтын молодец. Қазақ елінің абыройын асқақтатып, халқымыздың мерейін үстем еткен Былғары қолғап шеберлері алдағы жоспарларымен бөлісті. Қазірше дем алып, дұрыстап тынығып, ағайымызға ойласып, салмақ ауыстыратын ой бар, 51 килограммға. Сол алағасы азиатский игр болады Қытайда, сентябрьда, соған дайындаламыз. Марат Мұратұлына үлкен рахмет етеміз. Біз кеп сыйлап, бізді құрметтеп жатқанына. Біз өзіміз Динамоны бітіргенбіз негізі. Алла қаласа қазір жұмыс істеп жатырмыз, халыққа қызмет етейін деп жатырмыз. Енді біздің еңбегіміз сол көк туды көкке көтеру, әнұранды шырқату. Алдымызда қазір Азия ойындары, Олимпиада ойындары. Сол жақты топ жарып, Алла қаласа қазақ еліне Олимпиаданың алтын медальмен келу. Айта кету керек, қазақ спорт тарихында есімі алтын әріппен жазылған спортшылар арасында Динамо тәрбиеленушілері жетерлік. Олардың жеңісі жастарға үлгі, халыққа мақтаныш.